Мұқалмас қоғамдық бірлестігінен президенттікке кандидат ретінде ұсынылған Нұржан Әлтаевтың сәйкестігін анықтау рәсімі уақытша тоқтатылды. Бұл туралы Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров айтты. Себеп сот арқылы бірлестік Әлтаевты үміткер ретінде жарамсыз деп тануды талап еткен. Әзірге халықтық коалиция атынан ұсынылған Қасым-Жомарт Тоқаев қана үміткер ретінде тіркелді. Сонымен қанша кандидат талапқа сай болып қол жинауға кірісті? Әріптесім Асылбек Данияр Тархатов айтсын. Қайырлы кеш, әріптес, сөз өзіңізде. Рахмет, Армангүл. Орталық сайлау комиссиясына алғашқылардың бірі болып президенттікке үміткер Қасым-Жомарт Тоқаев тіркелді, кандидатурасы тіркелді. Сайлау туралы конституциялық заңнама бойынша ол тиісті қолды жинап үлгерген. Жалпы Қазақстанның 20 өңірінен 400 мыңға жуық сайлаушыдан қол жинапты. Сонымен бірге Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидатының куәлігін үміткердің сенім білдірген өкілі Ерлан Қошановқа табыстады. Ерлан Қошановтың айтуынша, үміткер Қасым-Жомарт Тоқаевтың қолдау жөніндегі коалиция үгіт-насихат жұмыстарына рұқсат берісімен жұмысқа кірісуге дайын екенін жеткізді. Ол коалицияға 3 парламенттік партия және 20-дан астам қоғамдық бірлестіктер кіріп отыр. Олардың барлығы біздің мемлекетіміздегі қоғамдық саяси өмірге араласып жүрген ірі қоғамдық бірлестіктер. Міне сол қоғамдық бірлестіктер қосылып осы коалиция құрғаннан кейін коалицияның атынан Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев президенттікке үміткер болып ұсынылды. Енді бүгінгі дейін бірнеше күннің ішінде барлық заңға, сайлау заңнамасына сәйкес барлық талаптардың бәрі орындалды. Бұдан бөлек бүгін қазақ аналары дәстүрге жол бірлестігі атынан президенттікке үміткер ретінде ұсынылған Салтанат Тұрсынбекова және халық демографиялық қоғамдық бірлестігі атынан ұсынылған Жұматай Әлиев мемлекеттік тілден емтихан тапсырды. Екеуі де бұл сынақтан сүрінбей өтті. Оған лингвистикалық комиссия мүшелері қанағаттанарлық деген баға қойды. Сол бөлек осыдан бір сағат бұрын бұл екі қос кандидат та жалпы президенттік үміткерлікке қойылатын талаптарға сай деп танылды. Жалпы қазіргі уақытта 6 кандидат қол жинауға кірісіп кетті. Үміткерлер 21 қазанға дейін тіркеліп үлгеруі шарт. Сонымен бірге олардың әр қайсысы 118273 қол жинауы тиіс. Жалпы 21 қазан күні сағат 18:00-де үгіт-насихат жұмыстары басталады. Мендегі бар ақпарат осы. Армангүл, сөз өзіңде. Рахмет, Асылбек.